Президент Нурсултан Назарбаевтың Америка Құрама Штаттарына сапары жалғасуда. Елбасы кеше Вашингтоннан Нью-Йорк-қа ұшып барды. Мемлекет басшысы бұл жақта бірнеше кездесу өткізді. Ал еліміз үшін тарихи оқиға Қазақстанның төрағалығымен өтетін Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысы біраздан соң басталады. Бірнеше күннен бері Америкада жүрген әріптесіміз қазір Нью-Йорктегі Біріккен Ұлттар Ұйымы штаб пәтерінен бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын тұр. Бақытжан, сөз кезегі өзіңде. Я рахмет, Данияр. Біз дәл қазір Нью-Йорк қаласында орналасқан Біріккен Ұлттар Ұйымы ғимаратының жанында тұрмыз. Көптен күткен тарихи жиынның басталуына санаулы сағат қалды. Астана уақытымен шамамен 21:00-де мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осы ұйымда өтетін қауіпсіздік кеңесінің арнайы брифингіне қатысып маңызды мәлімдеме жасайды деп күтілуде. Жиынның тақырыбы ядролық қарусыздану және сенім шараларын нығайту. Қазақстанның бұл тақырыпты таңдауы бекер емес, өйткені тәуелсіздік алған тұстан бастап қазақ елі жаппай қырып жоятын қарудан өз еркімен бас тартып әлемдегі бейбітшіліктің орнауына үлес қосты. Тіпті қандай халықаралық маңызды шаралар болсын, халықаралық мінберлерде үнемі осы тақырыпты көтеріп әлемнің өзге де мемлекеттерін осы қадамға баруға шақырады. Алып державалардың өзі жас мемлекеттің бұл қадамын өте жоғары бағалайды. Жалпы бүгінгі жиын өте маңызды. Бұл бас қосуға бірқатар жоғары лауазымды тұлға қатысады деп жоспарланып отыр. Оның арасында Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы да бар. Сондай-ақ бірқатар екі жақты кездесуде өтеді деп күтілуде. Данияр, мендегі ақпарат әзірге осы. Жиын туралы толығырақ алдағы хабарымызда кеңірек тарқатып айтатын боламыз. Құрметті көрермен, Ұлттық Арна қосулы болсын. Данияр, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Бақытжан. Бізбен тікелей байланыста болған тілшіміз Бақытжан Омар.